армысыздар, құрметті қазспорт арнасы көрермендері, құрметті спорт жанкүйерлері, құрметті волейбол жанкүйерлері. Волейболдан Қазақстан Республикасының 32-ші чемпионаты әйелдер командалар арасындағы плей-офф кезеңі бүгін бастау алды. Алдағы аптада біз Қазақстан Республикасының чемпионын анықтаймыз. Чемпиондыққа басты үміткер Қуаныш волейбол клубы Алтай командасына қарсы ойын өткізеді. Қазір Түркістан қаласында өтіп жатқанын айтайық. Плей-офф кезең ойындары. Бұл Ерлан Көкенов, Еламан Көкенов нақтырақ айтсақ, Алтай волейбол клубының бапкері Азамат Есімов Қуаныш командасын жаттықтырады. Бұнымен кім бастайды? Наталья Смирнова. Топ ойынға қосуға дайын. Бірінші ұпай Қуаныш командасында. Смирнова топ ойынға қосуын жалғастырады. Тосқауылды тоқтатқысы келеді. Шабуылда әрине жоқ. Тосқауыл керек болмады бұл жерде. Қарсылас қателесті. 2-0. Удается сейчас Куанышу выправить положение. Вообще первые партии такие интересные у нас в четвертьфинале. Напоминаем, что эта стадия состоит из одноматчевого противостояния. Там и в первом поединке ЖТСУ с Иртышем 25-23 Берель разгромил Караганду, но затем вновь такая плотная партия. Подбадривают, да, прям девушек из команды Алтай. Все прекрасно понимают, что это молодая команда. Ох, на коротке отыгрались. И Бельченко, взмыв воздух со всей своей высоты нападения, закрывает эту партию 25-16. Советова. Тубиндаутқа шығып бара жатқан еді. Бавыкина қайтарды. Сенімді өзіне. Тағы да мне өте қолайсыз. Соққа Қырықбаева тараптан, бірақ бұл жолы қиыннан қиыстырып шабуыл ұйымдастыра алды Қуаныш командасы. 5-2 есеп. Есть прием. Сразу через перевод играют. Бавыкина. 6-24. Вот о чем я говорил, да, по высоте Бекишева. И сегодняшняя именинница закрывает вторую партию. Хорошей скидкой Ева Павлович Морик. 25-6. Именно такой результат у нас в партии под номером 2.
на подаче Смирнова. Наталья в пятую зону уводит мяч. Вот здесь на коротке отыгрались. На второй темп. Хорошая комбинация это у Куаныша. Хорошая связка. Под заднюю линию. Там Бельченко. В случае чего готов был Адмар помочь. Ну и скидка Бавыкиной. Бавыкина. Здесь вот задвигались, да, наконец-то. Ну вот, тут вопрос настроения же, да, еще у Алтая. Вопрос настроения. Дымар. Және басқада қуаныш ойыншылар үшін қазір екінші және үшінші кезеңде небір жаттығу спеттесі өтуде бұл ойында. Ойын жалғасады. 8-24. Сонымен бұл ойын аяқталды. 25-8 үшінші кезеңде есеп жалпы ойында 3-0. Енді әу баста мамандар болжағандай, жанкүйерлер болжағандай, Қуаныш командасы бұл ойында жеңіске жетті 3-0 есебімен және жартылай финалға жолдама алды.